Еліміз өз алдына шаңырақ көтеріп мемлекет атанғанда Қазақстанның тәуелсіздігін әлемде алғашқы болып Түркия таныған болатын. Дәл сол кезде Түркі Республикасының премьер-министрі Сүлеймен Демирел басқарып тұрған еді. Аса көрнекті мемлекеттік қайраткердің қайтыс болуына орай Түркияда 3 күндік аза тұту жарияланды. Бұл кадрлер Сүлеймен Демирелді 90 жасқа толуымен құттықтау барысында түсірілген. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың тілектері жазылған хатты табыстау сәті. Артынан ақсақал ұлттарынаға сұхбат беріп, елімізге сәлемін жолдады. Бұл экс-президенттің телеарналарға берген соңғы сұхбаттарының бірі. Сол кезде ол биыл Қазақстанға барып, Астананы өз көзімен көргісі келетінін айтқан еді. Қазақ елін бар жан тәнімен қадірлейтін абза ақсақалдың бұл арманы орындалмағанымен артында өнеге тұтар өсиеті қалды. Қазақстан тәуелсіздігін алғанда мен үкіметті басқарып отырдым. Түркі дүниесі жеке мемлекет болып шыққанда алғашқылардың бірі болып қуандым. Сол кезде қазақ елмен бірге тәуелсіздігін алған кейбір мемлекеттер қарқынды дамыды деп айта алмаймын. Тек қана Қазақстанның президенті Нұрсұлтан Назарбаев алдымен экономиканы мықтап қолға алып, елін тығырықтан алып шықты. Қазақ елі жыл сайын өзгеріп келеді. Денсаулығым жақсарса, мен келер жылы Қазақстанға барсам деп жоспарлап отырмын. Қазақстанға деген құрметі ерекше болған Сүлеймен Демирел Түркияны ұзақ жылдар басқарып, үкімет тізгінін 5 рет ұстаған. Бірқатар экономикалық реформа жүргізіп, Түркі елінің дамуына зор үлес қосқан ірі тұлғалардың бірі. Алматы қаласында оның есімімен аталатын жоғарғы оқу орны бар. Түркияның 9-шы президенті соңғы жылдары денсаулығының нашарлауына байланысты саяси өмірден қалыс қалып, бұқаралық ақпарат құралдарынан сирек көрінетін. Алайда елімізге деген ықыласы ерекше болған соң, ұлттық арнаға соңғы 2 жылда 3 рет сұхбат берді. Түріктің тау тұлғалы азаматы өмірден өткен күні біз Қазақстанға үлкен құрметпен қарайтын осы елдің белгілі қайраткерлерінің бірімен ой бөліскенді жөн көрдік. Мен Сүлеймен Демирелдің кеңесшісі болып жұмыс істедім. Оның түркі жұртына, әсіресе Қазақстанға үнемі бүйрегі бұрып тұратын. Қазақ түрік университетінің студенттері алғаш рет Түркияға келген уақытта оларды құшақ жая қарсы алып, мемлекет есебінен оқытты. Әсіресе Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевпен өте жақын еді. Бізге бұл қайғы өте ауыр тиді. Жыл басынан бері Сүлеймен Демирел сырқаты ауырлаған кезде 2 рет дәрігерлердің көмегіне жүгінді. Мамырдың 10-шы күні тыныс алу жолдарындағы инфекциямен жүрек және бауырдың асқынуына байланысты ауруханаға түсіп, бүгін жергілікті уақытпен түнгі сағат 2-де дүние салды. Ақсақал негізі ақтық сапарға алдын ала дайындалған. Былтыр туған жері Спарта қаласының Исламгөй ауданында жалпы көлемі 58 мың шаршы метр болатын мазар салғыздыра бастады. Бұрынғы мемлекет басшысымен қоштасу рәсімі жұма күні мемлекеттік деңгейде өтіп, денесі жер қойнына тапсырылады. Тамыры терең түрік тарихындағы рухы биік ірі тұлғаға айналған қазақ халқының үлкен досы абыз ақсақал Сүлеймен Демирел есімі Қазақстанда да ұмытылмайтын болады. Бақытжан Омар, Нұралыген, Анкарадан.